соңғы үш күнде ел жолдарында 24 адам қаза тауып, 150-ден астам адам жарақат алған. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше жол көлік оқиғалары Абай мен Түркістан облысында орын алған. Сондай-ақ барлық жағдайда дерлік жүргізушілер жылдамдықты шектен асырып қарсы жолаққа шығып кеткен. Жыл басынан бері жол апатынан 1000-ден астам адам қаза тапқан. Шымкентте жол ережесін бұзуға қатысты рейд өтті. Полиция қызметкерлері көліктерді тоқтатып жүргізушілердің құжаттары мен жүк салғыштарында қару мен есірткінің бар жоғын тексерді. Рейд 10 шілдеде басталып, 20 шілдеде аяқталады. Сондай-ақ жүргізушілерге жол қозғалыс ережелерін сақтаудың маңыздылығын түсіндірді. Жол ережесін жиі бұзатын скутер жүргізушілерін де тоқтатты, бірақ кейбірін тоқтату мүмкін болмады. Мәселен, мына скутер мінген жүргізуші полицейлерді көріп, кері бұрылып, қарсы жолақпен белгісіз бағытқа қарай кетіп қалды. Скутер жүргізушілері көбінесе жұп болып мініп алады, алайда бұлай жүруге тыйым салынған, сондай-ақ өз жолағынан шығып кетеді және қауіпсіздік шлемдерін кимейді. Шымкентте түнгі қаладағы балалар атты рейд жүріп жатыр. Әл-Фараби ауданының полиция қызметкерлері, прокурорлар, әкімдік және жастар ресурстық орталығының қызметкерлерімен бірлесіп қалада рейдтік шаралар жүргізуде. Тексерушілер көшелер мен ойынханаларды тексеріп, тәртіп бұзушыларды ұстауда. Сағат кешкі 11-ден кейін заңды өкілдерінсіз кешке жүруге болмайды көшеде. Ескертілді ме, білесіздер ме? Ескертілді мектепте қолхат берді саған қолды берді. Қолхат қойдыңыз ба? Не себеп жүрсіздер түнгі уақытта? Рейдтің бір кешінде полицейлер 50 шақты жасөспірімді ұстады. Олардың кейбіреулері кешкі сағат 23:00-ден кейін арбатта серуендеген. Басқа кәмелетке толмаған құқық бұзушылар кешке 22:00-ден кейін ойынханада болған. Кәмелетке толмағандар ата-аналары келгенше ұсталып, заңды өкілдеріне ескертулер жасалды. Екінші рет қайталанса, айыппұл салынады. Екі доңғалақты көлікті ұрлықтан қалай қорғауға болады? Талдау көрсеткендей, көп жағдайда адамдар өздері мопед, велосипед, скутерлерді қараусыз кіреберісте, тұрғын үйлердің аулаларында, түгендердің алдында қалдырады. Полиция оларды пәтерге қоймаған немесе жертөлелерге қою ұсынады. Өйткені кіреберісте қалдырылған мүлік тіпті оны ұрлыққа қарсы тұроспен бекіткен жағдайда да оның қауіпсіздігіне кепілдік жоқ. Өйткені тұросты шабуылдаушылар арнайы дайындалған құралдармен оңай үзеді. Қала бойынша жүру кезінде велосипедтер мен скутерлерді күзетілетін орындарда немесе бейнебақылау камераларымен жабдықталған орындарда қалдыру қажет. Ұрлық болған жағдайда полиция қызметкерлерін жедел бағдарлау үшін 102 пультіне оқиға туралы дереу хабарлау қажет. Бұл ретте ұрланған мүлік туралы ақпарат құжаттары, маркасы, түсі, фотосуреттер, сериялық немесе басқа да нөмірлік белгілері да. Бұл ретте ұрланған мүлік туралы ақпарат құжаттары, маркасы, түсі, фотосуреттер, сериялық немесе басқа да нөмірлік белгілерді дайындау қажет. Түркістан облысында полиция қызметкерлері ағайынды екі ер адамнан 1300-ден астам қарасора тәркіледі. Қарасора жедел профилактикалық шарасы аясында есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасының қызметкерлері есірткі дақылдарын заңсыз өсірді деген күдікпен бұрын сотталған екі ағайындыны ұстады. Күдіктілердің бірінің үйін тінту барысында қарасораға ұқсас құрамда есірткі заты бар 1300 түп өсімдік тәркіленді. Жедел өкілдері оның інісінің үйін тінту барысында құрамында есірткі бар өсімдіктің 59 дана өсірілген бұтасын тәркіледі. Есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлерімен есірткі өсірді деген күдікпен бұрын сотталған екі ағайынды анықтады. Нақтырақ айтсақ, күдіктілердің бірінің үйінен сораға ұқсас өсімдіктің 1300 түбі тәркіленді. Ал оның інісінің үйін тінту кезінде есірткі ұқсас 59 түп табылды. Тағайындалған сараптама қорытысымен айғақты заттар жалпы салмағы 55 килодан асатын сора өсімдігі болып шықты. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.